Ақмола облысына жұмыс сапары барысында президент бұл іске қосылған Илтов мекемесінің өндіріс алаңын аралап көрді. Кәсіпорында құс етін терең өңдеп, тез дайындауға болатын түрлі тағамдар шығарылады. Шикізат облыстағы құс фабрикаларынан жеткізіледі. Жартылай фабрикаттар ішкі нарықтан бөлек Еуразия экономикалық одағына мүше елдерге экспортталады. Мемлекеттің қаржылай қолдауына ие болған жоба 85 жергілікті тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Кәсіпорын басшылығының айтуынша, келешекте қосымша 10 миллиард теңге инвестиция тартып, жылына 10-12 мың тонна өнім шығару көзделіп отыр. Сондай-ақ мұздатылған бірінші және екінші тағамдар өндіретін комбинат салу жоспарда бар. Аралау барысында Қасым-Жомарт Тоқаев отандық тамақ өнеркәсібін дамыту маңызды екеніне тоқталып, мұндай кәсіпорындарға мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетілетінін атап өтті.